Баян Есентаева мен Нұртас Адамбай алынып тасталғанымен өнер мен спорттың басқа жұлдыздарын биылғы түлектерге білген жөн. Бүгін білім министрлігі алғаш рет екі кезеңмен өткелі жатқан ұлттық бірыңғай тесттегі өзгерістерді мәлімдеді. Емтихан мектеп аттестаты мен жоғарғы оқу орындары үшін бөлек-бөлек тапсырылмақ. Алтын белгі де биылдан бастап автоматты түрде оқу гранты болудан қалған. Биылғы жаппай тесттің жаңалығы жайында Азамат Алдоңғаров толығырақ. Білім министрлігі тесттің сұрақтарын бастан аяқ түгендеп соңғы нұсқасын бекітті. Жалпы саны 40 мың сұрақ бар. 287 тапсырма қисынсыз деп алынып тасталған. Арасында қоғамда қызу талқыланған Баян Есентаева мен Нұртас Адамбайға қатысты да сұрақтар бар. Десе де өнер мен спорт тақырыбын түлектерге білген абзал. Өйткені Баян болмаса да басқалары туралы сұрақтар келіп қалуы мүмкін. Шенеуніктер ода тұрған ештеңе жоқ деген пікірде. Өзімізді танымалы сыйлы кісілер туралы Баян Есентаева, Димаш Құдайбергенов, олар тек қана байқау сынағында. Ал нақты ұлттық бірыңғай тестілеуде ондай сұрақта болмайды. Ресми сізге осындай жауап береді. Жалпы биылғы ұбыты бірінші рет екі кезеңмен өткелі отыр. Мектеп аттестатын алу және жоғарғы оқу орындарына түсу үшін тест бөлек-бөлек тапсырылады. Әрі біріншісінің қорытындысы екіншісіне еш қатысы жоқ. Тіпті мектепті алтын белгіге бітіргендер де биыл жеңілдіктің бәріне қағылған. При равенстве баллов дейміз ғой, сонда ғана алтын белгі өзін пайдаланып, сол нәтижесін көрсетіп, сол қатысу ғана көмектеседі. Ал алтын белгі тек қана мектепке беріледі. Ал грантқа келгенде әр бала өзі грантқа өзінің жаңа қаншаға тапсырады, соған грант қана береміз. Тағы бір өзгеріс колледждерден кейін кешенді тест тапсыратындарға қатысты. Енді олар мектеп бағдарламасын жаттап бас қатырмайды, тек өз мамандығына қатысты пәндерден сұралмақ. Бұл жалпы кәсіптік және нақты мамандыққа қатысты пәндер. Осы екі пәнмен мемлекеттік грантқа өтініш бере алады. Ал егер мамандығын мүлдем ауыстыратын болса, мысалы гуманитарлықтан техникалыққа, онда кәдімгі ОБТ тапсырады. Ал ОБТ-ның ең төменгі межесі сол қалпы өзгерісі. Жалпы тестілеудің өзі елімізде 20 маусым мен шілденің екі аралығында өтеді. Оған биыл мектеп бітіруші 130 мың түлектің тек 97 мыңы ғана қатысуға өтініш білдірген. Азамат Алдоңғаров, Бағлан Игликов, Саят Астанов, КТК, Астанадан.